сәлеметсіздер ме достар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар табақтың түбінде тұқ қалдырмай таусып қойыңдар деді сары гүлді қызғылт шаршысының шетінен күнсіген самай шашы селдіреп шыққан қара сұр бір қолымен босағаны серпе керген қалпы тотыққан жалпақ бетіне қызғылт арай жүгіріпті әуелі тойып көже ішіңдер сосын ет болады әлі семіз құнажын сойғанбыз Әдірән қалғыр қайнымыз аяқтанып жатқанда аянып қалар біз емес Текеме үстіне жайдақ жайылған дастарқан бетіндегі тәлеңке мен кәрілең кеселердің жиегіне қасықтар тағыда салдырлап соғыла бастады Жиелете сылдырлады Ойпырай, біздің ауылдың кісілері қызық осы деп іштей мырс жамалбек қалай қасықпен қаймақ қатқан қою көжені сүлесоқ араластырып зады түннің бір уағында әсіресе көпке жайылған дастарқанға борш қойып несіне тыраштанады екен әзірлеу жинастырудың әлегі жүдә көп қой иық түйістіріп отырған бекқали бүйірінен түртіп қалды да бір езулей жымиып қабағын тым салбырап кеттей деді ақырын сыбырлап құмдағылар үшін капустадан артық аңсар астың болмайтынын білмейсің бе бәлі одан да дымыңды шығармай сылқылдатып соғып ал айтса да мылтығыңды өзіңмен бірге ала келіп пе едің ертең аққұс атуға шықсақ оң болар еді қара шеңгелде қырғауыл өріп жүр тәтті жидеге әбден шүйіндіген қой. ой хой парылдап зорға ұшқанын көрсең әрбірі лақтай лақтай қызыл қораз кешкісін ертеңгілік қиқулаған даусынан құлақ тұнады иә биыл мамыражай берекелі жыл болды ғой бір жаманы анау арқада қыс ерте түсіп суық болатын сияқты ақбөкендер әлден ақ ауып келуде көрінеді жаз қуаңшылық болса керек құр терілеріне ғана ілініп жүрген сұры бар Байғыстарай, ай жұрт тағы да қынадай қырады деші мүйізіне бола мың мыңдап жайратады ау аямай бәрі де ақша қу құлқын үшін ғана айнала дүниені аң мен құсты алла адамға арнап жаратқан дейді ғой рас болса бір екі қырғауыл ату қылмыс емес шығар сырғақтатпай айтшы мылтығыңды ала келдің бе ххм адамға арнап жаратқан дәл соған күмәнім бар қызықсың тойға қару асынып келді деймісің деп ақырын күлімсіреген жамалбек саусақтарын тарақтады ізінше екі ойлы қалыпта қысқа тікірейген шаштарын салалап шынымда айтсам құм өзектегі шүңеттің жағасына ақ шеңгелдің түбіне тығып қойдым деді сартөбе жақта өй дуайпат бөтен біреулер соқ тауып алса әйдік мылтықтан айырылып тынасың ғой ертең сен жоқ біз барғанша тауып алса ше қау шеңгелдің түбіне қу жанынан безген кірер деп жымиды жамалбек алақанымен досының тізесінен өзімсіне басып қойып Фибіліктен бе, отырыс тарқаған бетте барып аламын бәрінен төлештің үйленгені оң болдау. әлгінде көкесімен амандассам қуаныштан жүрегі жарылардай апасы да мәз мейрам өй үндеме деймін сені қойшы, ауылға анда санда бір келіп қой ауылда тынышыңа жатырсың төлешіме әйел әперіңдер деп апасы мұндағы біздердің құлақ етімізді жеп біткен бекқали жас келіннің жанында монтана жымиып томпиып қана отырған төлешке жанары шуақтана көз тастап мейірлене күлімсіреді қарашы жайшылықта осындай отырыстың тізгінін бермейтін дос мүлдем бөлек жыннан айырылған бақсыдай мейлі қашанғы бойдақ жүреді ал келіншегі білдей биолог екен ана қыз соның пәдірушкесі. бұл жиналғандарды енді ғана бажайлай шолып өтті ұзынша кең бөлмедегі отыз қаралы қыз жігіттер осы шаралдың жастар. жастары қапырық үйде мойындары салбырап маңдайларын түйір түйір тер жаба алдарындағы ыдысқа қарап шұқыңдайды бойжеткендердің бұрма әлсін әлсін кеуделеріне түсіп ала жаздай күн қақтаған сирақтарын көрпешеге сыйғыза алмай әуре ыңғайсыз күйде қозғалақтап қойса. төрде отырған талдырмаш бейтаныс қонақ қыз кенеттен құрбылар ауылдарыңыздың салты қызық екен деді алтынды көзілдірігінің тоғасы шам шұғыласына шағылса жалт жұлт етіп даусы қуырған жүгерідей пытырлап естілді одағай мүлдем тосын көрінеді түн ортасы болды әлі біреуіңіз ән салған жоқсыздар күй де тартпадыңыздар ән күй немене жігіттердің аузы арақпен борыштан босайтын емес қарындасым ай оған несіне ашуланасың шырпыр болып деп қарқылдай күлгенбек қали шынтақтап жантай кеткен қайта жалпақ құм баябан шүлдегі біздің өстіп той томалақта бас қосатынымызға алғыс айтсайшы тіршілігіміз осы бұйығы ауыл борышқа құмар шеңгелден шыққан шешектер біз ғой жо жоқ алғыс айтпаймын деді қаладан келген қыз құрыстана. жылы сөзде жібі түзуге айтылар болар мен мен рыскүліме арнап ән айтамын ілкідегі өкпе назы бір пәсте ыдырап үлгерді ме көмейден іркіліссіз төгілген әсем дауыс бөлме ішін кернеп сала берді күмістей сыңғырлайды лықси толқыған ән үйге сыймай терезеден түнгі далаға мөлдір бұрқақ болып төгіліп лақылдай құйылатын сияқты алтын бу ақ көбіктің бетін жаабар судан бұл көкке төніп япыр маржан тағар. тағыар іңкәрліктен өрілген сырбас ән жүректі ел елжіретіп еркелеп болып соғады биіктей түсіп үзілмей үлбірейді көктемнің ұлпа самалы осылай аңқылдар еді жер жаһанды нәзіктікпен үйлесім ізгілік сағынышқа мелдектетіп желпитін ақ таңда сібірлеген жылы жаңбыр кіршең дүниені осылай шайып рахман нұры болып төгілетін тұғын есіме ақ еркемді алған кезде ақ маржан жылт жылт етіп япырай, жерге тамар жамалбектің өн бойы шымырлап әсем әнді әлдеқандай мұңлы назалы күрсініспен аяқтаған қонақ қызға ұрланып көз тастаған бойжеткеннің жұмыр иығына толқындана төгілген қалың қоңырқай шашы ашаңдау аққұба жүзін айшықтайды ал жамалында үлбіреп қазірде тарқамай тұрған жұғалдан қызғылт арай ажарын нұрландырып сүйкімді толқыныстан арыла алмаған шығар көзілдіргін шешті де сүйріктей салалы саусақтарының ұшымен сүрпектеп әлгіндегі батылдығына өзі де сенбегендей бейкүнә қорғансыз күйде имене күлімсіред Парақат көздерінің ағы жұмыртқаның қағанағындай майда өткір тістері гауһардай мінсіз тізіліпті жиі көтеріліп басылған кеудеге дем жеткізе алмады ма тәмпіштеу танаудың кеуілжірі дірілдеп қызғылт тілінің сүйір ұшымен кеберсіген ерінін жалаға раушан гүлінің қауашағы қас қағым сәтке ашылып ал қызыл күлтелері бір пәске үлпілдей қалғандай таңға жайып. баяғының жұтқаны ақ тамақтан көрінеді дейтін кермиғы осындай ақ болған шығар сірі. деп ойлады жамалбек жүрегі еріксіз атқалақтай со. сұлу екен қонақ қыз еңсесін жазып жауырынын тіктей бір жамбастап отырды борықтай ақ білектерін айқындай түскен сарғыш шолақ жең жұқа кофтаның тереңде ойығынан тып қосанардың ортасындағы сызық байқалып ақ төсіндегі әдемі сай боса болмаса көз сурған. Расмен де ерекше сұлу әйбат екен и ең өкініштісі айдай сұлу қыздар ерке бұлан дегенмен айналасындағы адамдары қадірлей бермейтін қатыгез емес пе бұл да солардың бірі шығар әулие болғанда бірақ әлгі айтқан әні жо жоқ жүрегінде нала жұмбақ мұң бар жанына әлдеқандай мазасыздық тыным бермейтін сияқты сезімі жоқтар төрт құбыласы түгелдер бүйтіп ән алмас көңілсіз ойлар қаумалаған жігіт кең кеудесін өртке шалдыртып мейлінше мажығып күрсінген өзінің осы уақытқа шейін әу деп ән айтып көрмегеніне қамықты үлкендер айтса бұрынғылардың барлығы күміс көмей әнші көбісі домбыра күмбірлеткен күйші бопты ендігі тірлік мынау әй қазір адамның сезімталдығын да әншілігімен саралайтын сұрқия замандағы тізе түйістіре қатар отырған бекқали шалт қимылдап түрегелді де расымен біз осы тойға тамақшу үшін жиналдық па деді манадан тымтырыс отырғандарға тұнжырай көз тастап қалың қабағы қыртыс қыртыс қарындастың айтқаны әбден орынды достың қуанышы бәрімізге ұмытылмайтын мереке ұлы жіңгір туман екені ақиқат ендеше есік алдына шығып есіміз шыққанша тойлайық жарқын үніміз аспанды кернесін кіреберістегі қолтық тамда тәжікелескен екі үш келіншектің күбір сыбыры бәсеңсіп жетті құлағына Өткір мына қонақ қыздың әлден ақ дәудірлен кіре үлгерген манағы қарасұр келіншек ақи ырзалықпен пен таңданыс аралас үнмен таңдайын тегізді осы тойда аянбауға шын бекінген ақ көңілдің нақ өзі алмастың жүзінде екен жүдә шіркінді осы ауылдың бозбастарының бірі әйел қылып алса ғой әдірам қалғыр сыйлас абысын ба әлде бірімізге әйбат келін болар ма еді әй біздің ауылдың балдары әуілден ынжық келеді ғой сорлатқанда дабырламасайшы жерден жеті қоян тапқандай сабырға шақырған енді бірінің үнінде мұңды сызат бар іспетті мәнісі жұмбақ мұң қоңыр қаздың ақ үрпек балапанындай мүлдіреп тұрған қыз көрінеді абайсызда көңіліне келіп жүрер болмайтынды қиялдайтын байғұсың ау айдала құмдағы ауылыңды не етсін әуелім қалада жайсаң жігіті бар шығар болуға тиіс жігіт мігіт біздің ауылдың ұлдарынан артық па қаланың қағыңғырлары ылғи алтын айдарлы ардақтар деймісің әттең бөрікті еркек болсам бар ғұмырымды арнар ем жолына бүгін түнде ақ қашар едім жұмыр басты бәйгеге тігіп қыз баланы сөйлеген келіншекті жіңішке дауысынан жазбай таныған. әйелі есенгүл ғой Қанының қызуын қарашы и деп мырс етті туфлиін сірісінен басқан күйі есік тасасындағы қара көлеңкеде қозғалмай тұрып қиялының түрін қойыңдаршы и осы құм ауылға емешектерің үзіліп ақ тұрады екен жөнді жөнсіз алтынға қола тұтқан жарасушы ма еді бұл бейшарада етегін кәрі шеңгел баялыс шыққан біз сияқты салп кеншек, келіншек қалмаған келесау болсын деймісіңдер обал ғой жүдә Әдірам қалау. ау ернін сылп қарасыр кеншек табан асты салғыласқа айтқаннан тамбас танбас кермалдасуға ауысты әдірам қал қаншықтай ұлып сенің ақ бізге бөтендігің қалмайды екен жер жәннаты жетісуді әлі жоқтап жылап сықтаймысың жүзі қара ендігі мысырың осы шарал. жаның шығып кетсе де жамалбек сыртқы табалдырықтан аттай бере маңайдағыларға байқатпай елеусіз миығынан жымиды жүрегі дүрс дүрс соғып кеудесіне сыймай бара жатыр тамағына кілегейдей қою түйін тіреліп зорлана жұтынған әнеукүні күзеуде де дәп осындай шарасыз қалды бастан кешкен еді себеп сізден жер бауырлап жата кетіп лапылдап жанған жүрегін мұздай құмаққа басқысы келді меәу жанарына ашы жасы үйіріліп тотияйындай күйдірді мяу әйтеуір аласапыран алағай да бұлағай буырқанған жұмбақ сезім санасын сансыратқаны рас шарқ ұрған жаны тәнге бағынбай қойғаны шын Сақ төмпешікті татырдың кең төсінде бытырай жайылған отардың шетін ала жатаған шағылдың күнес бетінде шолақ күпәйкені жайып жұлым жұлым кітапты ойсыз парақтап дел сал күйгешкен. шылбырын аяғына тұқырта байлаған сал жерен әреді кекіл жалы желпілдей шоған етіп құлашы бесінге ауған күнді бетке ала тардай шашылған қойлардың ізінен еріне жайылады кекірттеніп шөп жұлады құдай ау бар маңай тамылжып алқап мүлгіген үнсіздіктің құшағында сілтідей тынып үп еткен жел сұрша терскенің басын тербер сәл екпін жоқ қой үстіне бос торғай жұмыртқалаған күздің нағыз жайма шуағы қыл аяғы кәрінің де сүйегі қорғасындай балқитын бейіш күн малынған қып қызыл мәуесі төгіліп үлгермеген жантақ селтеген сепсік бас күйреуік пен майда сексеуілдердің шырпысына азғандай мизам қонақтап қалыпты қиғаштай құйылған күн арайына шағылысып әлсіз ауа ағынына беріле күміс талшықтардай жалтыл қағып шұбалаңдайды жусанның ұсақ жапырақтары түктеніп сұрғылт опа сепкендей тозаңыда желке қағады алтай жаз мал тияғы темеген шабырдың түгін тартса май саулайтын түрі бар ал анау алыстан теріскейден көкше құмның сырын ішке түйген биік барқандары бұйығы бұйраттар баяу толқыған сағым арасында бұлнайды көгілжұмынар жұқа жоға үлпілдек шілтер сынды кенет тү биік тұңғиық аспаннан тыраулаған мұңлы үн талып естілді қиырылу қырлу байсал тыныштықты шылпара еткен әсем әуен бойды шымырлатсын Қоңы күзде келіп қапты ғой деп жабыға күрсінген жамалбек екі қолын құмға тіреп шалқалаған күйі тұрналар тізбегіне аяушылықпен көз тастады балапандарын қанаттандырып жүрау. алда тағы да ызғарлы қыз. мәңгілік ызғырық уей мен де алыс мекенге ешқашан қыс болмайтын жаққа кетсемші мынау тырналардың қанатына ілесіп жылы теңіздің ұжмақтай жағасына жетсем ой, шіркін үшбұрыштана тізілген тырналар легі зібәр жаттай зеңгірде түпсіз тұңғиықта асықпай қанат қағып жұқалаң қақтаған күмістей бұлттардан да биікте баппен қалықтайды қиырлу қиырлу мұңды үндері ақырын бәсең тартып бірте бірте алыстап көзден бір жола таса болды ілкіде тұнған жым құлақ жарғағы тұнып шыңылдап кетсін Апырау, мүлгіген тыныштықтың дауысы осылай шыңғырып өстіп шыңылдайды екен ғой қарадай жүрегі уылжып ыстықта өткір ине сұққылағандай шымырлап кеудесі мұңға дертті сондайлық шарын, жанға жайлы мамықтай мұң шуақты күннің қызуын сіңірген ұлпа құм сынды жып жылы нәзік жан мәңгі бақи таусағысы келетін жұмбақ таңғажайып сезім күн ұзақ семіз саршынақтарды арсалаңдай қуалап жалыққан соң дөңгелене өскен қоянсүйектің түбінде тұманданған көздерін әредік ашып жұмып марғау жатқан матрос ытырылып тұрды да күмп-күмп үре татыр төсімен шапқылай жөнелді құйрығын түзе құлағын жымитып құлын перен зымырайды ай жақ жаппай үріп барады жүрегі тас төбесіне шығып өн бойын мәуітте мұздай тер жапқан жамалбек те состья орнынан қарғып тұрып бір қанаты дүрк етіп жөңкіле үріккен отар жаққа мазасыздана әрі асқан үреймен көз тастаған алыстап кеткен жиреннің де соңынан шарасыздықпен қара. құрыдым жамандатқыр тым алыстап кетіпті ғой деп ойлады жүрегі суылдап табан асты қасқы шапса түгін қоймай қыратын болды қан топалаңын шығарады көзінің түбі суыра аштып татырдың төсіне кірпік қақпай үңілген ол сәлден кейін ғана уһ деп терең дем алып ебедейсіз күйде отыра кетті құр сүлдері қалып буыны құри бөксесін құмға қаптыра бар салмағымен сылқ еткен байыған күн астына қарай бір үйір қара құйрық жөңкіле ағылып барады күмістей шарбы тозаң көтеріп таңдары жарқырап қызғылтым сауырлары балқыған жездей көз қарықтыра жүйткиді сұлу жануарлар да ауып барама, ма жаратқан ау қыңыратқыған қисынсыз жорамалына өзінің де еріксіз күлкісі келіп ерні қисая кекесімен жымиды тырналар түстікке ұшып кетеді қасиетті қарақұйрықтар да бет алды безіп жоғалсын қойшылар жылы теңізді істеп сандалсын сонда сонда бұл өлкеде кім қалмақшы сәнін не кіргізбе қаңырап құла түз боп қалады ау магнитофонның абажадай иікі үдеткішінен жұмсақ сыршыл саз баяу төгіліп ауланы тербеп тұр ауыл жастары әр сөздің басын шалып жамырай күліп дабырласады төбедегі дөңгелек ай жамбасқа ауып бара жатыр күмескі сәулесі шамның өткір жарығынан үркіптеп ауланы самсай қоршаған зәулім мырза мен жасыл жапырақ ұшып сұстана арбиған қарағаштардың түбіне ұйлыққан қою қараңғылықты сәл пәл жұмсартып алакеуімдендіріп қана тұр нұрсыз ай шырқау биікте жүзген шарбы бұлттардың тасасына әреді қорғалана тығылып жасырынбақ ойнап жүзеді іргедегі қазан болған қауындықтан қураған бәлек орылған мия дымқыл топырақтың иісі танауға жұқалап демігіп жетіп тұр қаракөлеңкелеу сәкіде төлештің атанасы анасы кұлшына билеп жүрген жастарға көз тастап қойып ақырын күбірлесіп отыр екен алғашында іркіліп қалған жамалбек бойын жиып қариялардың жанына батыл таяды да құрақ көрпешеге тізе бүге бере әлгінде келіндеріңізге жөндеп құтты болсын айтып үлгермедім айып етпесі. үйге дырылдатып сүйрей жөнелді емес пе деп күлді мінеки енді сіздер де қолдарыңызды жылы суға малып отыратын болдыңыздар ұзағынан сүйіндірсін ақжолтай екенсің айналайын қияндағы құмнан құлағдар болмай келгеніңмен үлкен қуанышымыздың үстінен түстің не дейін шау тартқанда көрген қуаныш жүдә тәтті аса шырын болады екен айтқандай еншілерің бөлінбеген неме едіңдер анада сен жесінші деп төлеш досың шөптің арасына бір талай қауын тығып жүрген деді сәндігүл апа күлімсірей мұның білегінен қысып осы тойда жақсы көрген қызың болса қауыннан ауыз тигіз балам той торламасының сырне дәмі таңдайынан кетпей сені сағынып жүрсін ылғи өй сен де көсілтіп соға береді екенсің деп шәріпхан көпе екі иығы селкілдей қарлығыңқы дауыспен күлді де іле көкірегі сыр сыр етіп қатты булығып жөтелген Қа Кә-кә. кемпір қазіргі қыздарды сен айтқан торлама кепкен қауын қақпен қақпанға түсіре алмайсың ол бәлекеттерді алтын сырға асыл моншақпен жүрегін жібітпесең һә несі бар бай қойшы ғой қалыңдығына қалағанын әперетте. Сәндігіл апа қарқарадай кимешегінің етегімен аузын баса күліп әнен қара қырық жыл қаракөлдің соңында салпақтаған мен байғұстың қалағанымды әперіп үлде мен бүлдіге орапсың ау жаман қатты деді де ізінше даусында әлдеқандай аяушылық шексіз мейірім саттанды. Денсаулығыңды жоғалтқаннан өңге не таптың бейшара ау әтеңе нәлет адам қой соңында жүріп әлім лыққа жетпейді ұшпаққа шықпайды әр пенденің өз тағдыры бұзылмайтын жазмышы бар хе хе кә ұл қыз өсірдік бейнеттен қашқанымыз жоқ баяғыда қаншама қазақтың аштан қырылғанын бала болсақ та көрдік қой ақыл естен жолы айырылғандар бір күлшеге туған баласын сатқанында білесің шақша басымыздан қанша ауыртпалық өтпеді кейінгі жаман қыста да талай шопан қу таяғын құшақтап тышқақ лақсыз қалған тұғын енді тәуба десем Кә-кә. болады е е обал сол жұтта көрші совхоздың қойшысы шеіттей балашағасымен ең құм айдалада үсіп өліп ит құсқа жеміт болғанына қазіргілер сенбейді ұшқан құстың қанаты түсіген әбілет қыс ет деп көрші атаңның басы десін шерлене ауыр күрсінген сәндігүл апа бірауық үнсіз қалды көкіректен жалын атуын баяғы күндер жастық шаққа қимастық немесе өмір бойы қыр қалмай қойған қиындықпен пен азапты ауыртпалықтарға қарғыс айтуы деп те қалуға болар ед. қасқырлар жеп кетті ғой ол байғұстарды құдайым ау олар аман болса ендігі бір қауым ел болғандай екен ау сөзсіз болар еді ғой жамалбек жастарға қосылсаңшы ауылға ара тұра келгенінде. саяқ өмір жаныңа жағама, жұрттан қашқалақтап жүресің әманда тұр елмен қатар көңіл көтер деді бекқали сәкіге таяп келіп даусында бұйрық ырай басымырақ жүрсеңші төлеш те ренжіп тұр иә бағынуға тура келет деді бұл амалсыз кейіппен армиядан келу мен жас келіншек алудың желігі бар дейді ой білетіндер төлешке бүгін қарсы келуге болмас әй бай қойшы желігі жоқ жас жігіт жаман шал менімен бірдей һә кә о қыздалақ әр азаматтың бойында арда енген тайдай асаулық болмаса пәни жалған ылғи намыссыздық пен сұрықсыздықтан түзілер еді сосын бәрінен түңілер едіңдер ой бой ой деп еріксіз күлді сәндігүл апа даусын көтеріңкірейі беу көкірегің сырылдап отырып көкпарды жоқтағаныңа жол болсын үйбай баяғыда марқұм енем қызыл құмда бетімен өскен бұл қыршындардың қырық жыны бар бір жыны жылқы деуші айтқаны айда екен ау рас и кә мен де қайдағы жоқты айтамын осы кә Қа һә қазір ер азамат алшаң бастырып мінетін кер жайтаңдатып жүретін Бүйін күл қалды заманда шетінен ылғи сырты түкті кіші боқты мәстек жуан қарын жабылар ғана Қә кә һә шәріпхан көкенің жөтелі ұлғайып біраз сөйлегенде ауырлап қалғандай демігіп алақаны мен кеудесін уқалады пәдеріне нәлет бұл қазақ баяғыда қыл құйрықтан безіп қорсылдаған шошқа бағуға шыққанда өршілі рухы тектілігімен қош айтысқан гінің жігітіне еден тепкілеп жер шаңдата жұлқынып белеуден басқа не қалды әй айбынды ала ұранымыздан қазақты құдіретімізден өстіп айырылмасақ нетті еңсесін зілмауыр көңілсіз ойлар бір жола езіп жіберген сында аяғын сүйрете басып келеді құдай ау деп ойлады қажу мен қиналыстан маңдайын мыж әжім торлап көзін тырнап башқала тек иен дала қой соңында діңкелеп жүрген қам көңіл шалдың көкірегін осыншама шер ашы запыран жайлап жатқанына кім кінәлі айтқанның бәрі жөн ғой Әкен, шошқа баққан қазақтар қазірде жыртылып айырылады қарақұрым көбейе түспесе түк азайған жоқ доңыздың пұлы пұт пұт майы көп дейді қазақтықтан айырыламыз ол да ықтимал егер ендігі бір жола айырылып қалмаса. сумаңдап өткен су ойдан бойы дірілдеп көкірегі іргеден ызғар соққан жыртық үйдей уілдейді шексіз торығудан денесі еріксіз қалшылдап сала берген бірақ нақ осыған біздің ұрпақ кінәлі ме әй қызыл құмда жүріп жабайы боп кеттің білем бізге жақындайтын түрің жоқ қой жүдә дүңгелекше қараторы жүзі ала бұртып ірі тістері жарқырай ыржалақтаған төлеш белінен қапсыра құшақтай алып жерден көтере ырғап ырғап қойды кемпір шалды әлі жағалайсың мейлі әуелі келіншегіммен таныстырайын сені есімі рыскүл көкең физкультура институтында оқып қатым дүрілдеп жүргенде бұл университеттің сары уыс студенті тұғым ешкімге айтқан емеспін енді жә алмынау мынау бойжеткен рыскүлдің ауылдасы дұрысы кластаспыз гүлбиғаш деп сүйкімді жымиды қаладан келген қыз басын сәл сыңғырлаған нәзік даусы құлаққа сондай жағымды күлгенде бетінің ұшында жел соққан көлдің айдынындағыдай кішкене иірім пайда болып әдемі шұңқыр оймаланды төлеш сіз туралы көп айтатын балалық шақтарыңызда ауыл шетіндегі шартақтардан қауын кәмек қарбыз ұрлаған түндерді суреттеп шексілемізді қатыратын айтуына қарағанда иттен де иесінен де қорықпайды екенсіздер жо а нәмақыл балалықтың иеіссіздігі де ұрлаған қауынымыз емес құра айқай шуымыз көп болатын бәсе манадан жұртқа қосылуға батылыңыз жетпейтін сияқты көрінді бәлкім иманы жоқ заманның ибасы жоқ қыздарынан сақтасын дейтін шығарсыз мейлі мен төлеш досыңызға айттым бұл ауылдың жүректісі анау жігіт болса қорқақтары ендігі қыра асып кеткен шығар деп Бір түрлі екенсіздер кісікет пе жат бауыр еш түсіне алмай қойдым магнитофоннан баяу әсем әуен құйғылжи тынбай төгіледі поль марионың даңқты оркестрі ех француздар француздар европаның қазақтары дейтін сөз тегін айтылмаған ау қарапайым әуенді де таңғажайып сыршылдық нәзіктік пен қиялға қанат байлайтын жеңілдік далалықтарға тән іңкәрлікпен қоса өреді ау о құдірет со құртырмасаңшы гүлбиғашты биге шақыр деп мұның құлағына ақырын сыбырлап үлгерді төлеш келіншегін қолтықтай ортаға өте беріп құм ауылдың балдары некультурный екен деп жүрр сыршыл әуен кеудені кернеп ауаны жеңіл мұң торлап алғандай ниццаның тұманды кештері шампань жүзімдіктерінің қошқылтым ауасы нормандияның құмдақ жағалауын тұмбай соққылаған толқындардың балдыр иісі аралас темі, париждің түнгі оттарының құпия жарқылы мен сенаның сызды лебін жеткізген поль Мария оркестрі үзбей құйқылжиды Жүріктен қыл суырып жұмбақ әлем алыс қиырларға жетелейді Беге шақырсам рұқсат па деді сосын күлімсірей басын изеген гүлбиғаштың қолын аялай ұстаған қарақат көздері мөлтеңдеп ішпауырды майдай ерте жымиған қыздың күлкісі қандай сүйкімді еркелігі өзіне қандай жарасымды еді о тоба қыпша белі сәмбі талдай майысқақ ал жұмыр мықыны саусақ тигізбей солқылдайды тып жамалбектің ерні кеберсіп тамағы құрғап сала берген бойынан қуат қашып түк әл қалмағандай ебедейсіз қозғалады басы айналғандай ма жер жиһан шырқ үйірлгендей ме әйтеуір бір сәтте сәулесі бұрынғыдан да күңгір тартқан айда қосыла теңселеді көмескіленіп алыстай түседі кешіріңіз әлгінде иә иә құм етегіндегі ауыл жабай екен демек болдыңыз ау деймін толқудан үні талықсып әзер шықсын бірақ әдемі дауысты қызды әлі де сөйлете түскісі бар Табиғатымызда таңдай қақтырмайды солай ғой сірә расымен табиғаттарыңыз қаталдау сияқты кім білген тоқтаңызшы ертеректе бір ағамыз алматы жаққа жолы түсіп осы ауылды ит байласа тұрғысы жер деп жабыла жамандаған құдаларын қайдам итте ақыл жоқ па деймін төбетімізді шынжырдан босатып жіберсек қаңғып қаңғып ауылға қайтып келет деп жеңген екен сіздер туған ауылдарыңызға шынымен шаң жұқтырмайтын көрінесіздер деп жүзі қиялай түскен шаң жарығымен нұрланған гүлбиғаш сыңғырлай күлді шашырай төгілген шам сәулесі әлпетін ақсұрландырып одан сайын сүйкімді ете түскен таң қаламын бәріңізде тым тым ауышыл екенсіздер төлеш қалаға келгенде шаралды тынбай мақтап аузының суы құритын сонда аса көркем таңғажайып өлке ілетін көз алдыма несі бар ә шіркін көктемде келсеңіз ғой талас суға шірей толқып аққанда көлтабандар кенерінен аса ернеулеп, жазықтар мен жайылымдар жасыл шалғын жамылған кезде О-о! қырда қойқызғалдақ шоқтай болып жайнағанда ауада жусанның кермек иісі бұрқырап танау жарғанда құлпырар еді біздің ауыл ол үшін ызғарлы қытымыр қыс өтіп көктем келуі керек шуақты көктем нұрлы шақ жанарлары түйісіп қалды гүлбиғаштың көзілдірік тасасындағы мойыл жанары мөлдірей дөңгеленіп тұңғиық түбіне таңданс кілегеленіпті тосын бір ойдың әсерімен кекілін желбеткізе басын сілкіп мінсіз жұмыр мойнын сәл қисайта бұған әрі таңдана әрі жана аши көз тастаған жанарын аяушылықпен жұқа мұң одан әрмен тұмшалай имене күлімсіреген соншалық жуас мүлдем қорғансыз торығып жүрсіз бе деп естілер естілмес күбірледі бағанағы емен жарқындық өткірліктің орнын ана сүтімен бойға сіңген ұяңдық қайта басып жан сарайында тынымсыз тайталас жүріп жатқаны байқалған өзін үнсіз қайрап батыл да болғысы келеді түптеп келгенде бұлдырықтың балапанындай тым қорғансыз бейкүнә тіршілік дегеніңіз тым тым қатал суық екен адам әсіресе әлсіз қыз бала шыдай алмастай ызғарлы көкпет тәңірім ай кеудеге қатқан мұзды ертетін жаныңды жылтатын бір амал болсашы жоқ қой титімдей амал иненің жасуындай шығар жол жоғау. көкірегі өртеніп жатқандай қамығып күрсінді беймәлім шыңыраудан шығар айла таппай Жалқан. Бұл қыныстан бір жола қажып аса шаршағандай бір пәстияқ екі иіні салбырап жанарындағы ұшқындар ерке жарқылдар сөніп қалды манағы әдемі наз бұлалық пен жарасымды еркеліктен бас кешіп алдауға көнбейтін тағдырдың қатал жазмышына амалсыз мойынсұнған бейшараның бейдауа халін аңғартты бар тұлғасы беймаза кейпі қалқамай бейкүнә бәкізе жаның неліктен осыншама ауыр жаралы болған кеудеңді өксік болып, қапа қамап жатса да өзіңді өр ұстауың айналадағыларға асқақ көрінуің тектіге тән төзімділік әлде өзіңді алдау ғана нәзік жаныңдағы мұншалық зылмауырға талшыбықтай тәнің қалай шыдап жүр екен а құдайым ау қан тамшылаған қапалы жүректерге дәру қайдан табылар түсінемін деп әлден уақта бәсең үн қатқан жамалбек тағы да шарбы бұлттың тасасына тығылған ялша айды буалдыр тұтқан жанармен көп істеді түпсіз аспан кірпік қаққанша жабырқауланып құрымдай боп шөге түскен үрей ұшыра еңсені езіп бой жаздырар емес жұмақтай қаладағы ару қыздардың көңілі осыншалық қаяулы болғанда шалғайдағы қойшылардың көрген күнін итке берсін де тек туған жер кіндік кескен атамекен анау бұйығы құм салқар даланы сүйетіні болмаса о о белгісіздікті жоқтайсың тар қауызға сыймай қиянға шар ұрасың Алайын алып келгенде бәрі бекер ауыр ойлар қаумалап алды жалмажан қатыгез әлдекім аямастан біз сұққандай жүрегі шым шым етіп ауырсын кешіріңіз көңілсіз ойға салып қойдым ба деген қыздың жұмсақ үні бір сәтке бейдауа халден арылтқандай болған бірақ кермектің ашы тұнбасындай әлгі запыран кеудесінде көлкілдеп тұр потьяйым болып күйдіріп у болып тамшылайды ж айып етпеңіз абайламай жаныңызды ауырттым ау деді гүлбиғаш тағы да мұның бетіне көз алмай үңіліп кінәлі жанша қорғалақтай күлімсіреді құдайым ай іші ұлым ай жаны жабырқамай жүрген кісі бар ма бұл жалғанда айтыңызшы адамдар жылдар өтсе жақсарады дейді ғой сол рас па шынымен барлық адам жақсарса ғой жігіт аңғалдау сұраққа еріксіз күліп жіберді де әй бекер шығар уақыт өтсе ұзақ мерзімге сақталса шарап қана жақсарып қымбаттай түсетін көрінеді ғой ал адамдар сірә керісінше болар деді табан асты бұртия қалған қыздың көңілін сергіткісі келіп тағы да жә өкпелемеңіз қалжыңдаймын айтпақшы жүріңізші өзіңіз ұнатпаған ұшаралдың таңдайда еритін тәтті қауынымен сыйлайын дәмін татыңыз біздің қауындардың даңқы баяғыда бүкіл дешті қыпшаққа бір шеті бұхараға теріскейде еділ бұлғарларына дейін тараған дейді тарихшылар таң құланектеніп сібірлеп атып келеді мана ғана саз берген алакеуім тез тез уыз іреңденіп бозғылтым бояу кірпі қағып үлгерместей уақытта көгілдір түске оласып, шығыс бет шыныдай мөлдіреп сала берді Алан құланда аңғарылмаған көрінеді жастардың қатары сирексіпті аулада әлі де сүйретіліп билеп жүргендер қалжыраудан реңдері сұрғылттанып әпшіндері адам аярлықтай күздің сүйек сорған азанғы суығынан еріндері көгіс тартқан жақ жүндері үрпиісіп қан сөл қашқан беттері тозаңытып тұр жапырағы ұшқан бұтақтары арса арса биік теріктердің ұшарлығын нәзік шұғыла нұрландырып көкжиектегі жалқын рауан сәт сайын молая қоюлана түсті де ақар шақарды қапсыз жеңген күннің шеті именшіктей қылтиған сол мәуірттек кішкентай ауыл одан тыс жалпақ дүние дүр бояуға малшынып құлпыра көз қарықтыра жайнадай қас қағында ауаны арайлы сәуле торғын талшықтар үлбірей торлап жалт жұлт ете ойнақ салды сансыз нәзік алтын жіпшелер шымылдық болып толқыды ертеңгілік ауа ерекше таза көрінген жан сарайды саңғырлатып кеудені келет, ал баяу ағын әлсіз екпін гүлбиғаштың қоңыр шаштарын еркелей иді бағана күнді қарсы алайық деп уағдаласқан төртеуі сәкінің түбінде иық түйістіре қатарласып шапақты күннен жанар тайдырмай қимылсыз тұр бойларын әлдеқандай жеңілдік мен сүйсіну мен таңданыстан қозғалалар емес тек жиі жиі тыныстайды міне рыскүл үшаралдағы бірінші таңың тұнық боп атып алғашқы күнің арайланып шықты деп әзілдеді жамалбек толқынысын аңдатқысы келмей сірә аяғың құтты келім боларсың саф ауаны көкірек кере құшырланып жұтқан гүлбиғаш кенет сыңғырлай күлді де жанары жалти ите наздана қарап айтары жоқ ауылдарыңыздың таңы әдемі тіпті асаға жайып көрінеді осындай құдіретті таңға ылғи куә болатын сіздер шын бақытты екенсіздер деді дауысына діріл араласып шын айтамын атқан таң ұясының көтерілген арайлы күнді осылай көрмегеніме талай жыл бопты қалада қашанда қолқа қапқаныз, еңсе езген қапас таусылмайтын адам ағын кейбіреулер біздің жақты қу медиен көреді ал даланың құдіреті қайталанбас сұлулықта көз талдырар шалқар кеңістікте емес адам санасы мәнісіне жетпейтін сан ғасырлық жо жоқ мәңгілік жұмбақ сырында қатпарлы құпиясында шығар сол сырды шындап ұқысы келгенді ғана дала өз перзентім туған балам деп қабылдап өгейсітпейтін шығар кім білген менің ойым қате тұжырымда болар толқи тебіреніп сөйлеген жамалбек бір сәтке тосылып қалды да құбақан жүзі қызарып кетті әй асылында осымен көп сөйлеп кеттім білем көсемсіп Жоға айта түс жалғыз жүріп философ болуға сәл пәл қалыпсың етеген деген төлеш бүйірінен нұқып қалды да сақылда емен жарқын күлді баяғыда бізден депутат қойшы делегат қойшы орденді шопан шыққан енді мына ессіз әлемге бір кеменгер керек ақ дуылдаса күлген бұларды ауылдың орталығынан бері қарай созылған қара жолда ыңырана қинала шығынған машина дауысы елең еткізіп жалт қарасты күн сәулесі алдыңғы әйнегіне шағылып жарқыраған екі жеңіл машина ауыл ортасындағы құрғақ арна көлденең өзекке түсіп бір сәтке көзден тасаланды тек дөңгелектер көтерген қою шаң әлсіз желмен ыдырап үлбірек пердедей сырылып бара жатыр сәлден соң машиналар арнаның қабағына қинала көтеріліп жылдамдықтарын кілт толғайтты уай таң атпай біздің ауылда адасып жүрген қайдағы мерседес деді төлеш айран асыр болып тіпті ниваны да нөкер етіп тура біздің үйді тіктеп келеді ғой арайлы күнге табынғандай болған терең толғаныстың әдемі таба ашаң жүзінен әлі де тарқамай тұрған гүлбиғаш селк ете түсіп жол жаққа мөлдір жанарын сүзе көзілдіріп тасасынан шұқшиыңқырап қарады бойын еркінен тыс әлсіз діріл аралап өтіп қаны қашқан жүзі қуқылданып аппақ маңдайында әжімдер қыртыстанған сол ғой иә yeah, солар ол қайдан болса да тауып аламын деп ант деп естілер естілмес күбірледі гүлбиғаш толықтау ерні дірілдеп көзілдірігінің әйнегі бұлдырланды қайда кетсем де одан құтыла алмаймын жоқ бәрі де алдамшы үміт мән мағынасыз арпалыс қана тар шеңбер шығар жолы жоқ түйік сөзін аяқтамай шерлене күрсініп алақанымен бетін басқан дудыраған шашы жүзін көлегейлеп пана іздеген жас сәбидей иығын кушита ырыскүлдің бауырына тығылды соншама шошынғаның қалай гүлбиғаш олар кімдер еді түсіндірші деп қиыла өтінді жаны күйзелген жамалбек қыздың қас қағымда соншама торығуының мәнісін түсіне алмай жөндеп ұқтыршы неліктен осыншалық күйзелдің айтшы жо жоқ сұрай көрмеңізші сіз сіз араласпауға тиіссіз осы азап менің таланыма жазылған өзім ғана арқалайтын қарғыс бұл Түпке түсінбеймін неге жапаши шегуің керек неліктен азап арқалауға тиіссің құдай ау сен сәбидей бәкізе жаһандағы ең күнәсіз жансың ғой солай қаршадай басым бұл құдайға не жаздым а гүлбиғаш болыға жылап жіберді қыстығып солықтады ішін тартып құйық бейдауа наладан ықылық жайдақ жолмен жүйтпіген машиналар көзді ашып жұмғанша дарбазаға тұмсық тірей тоқтады да ізінше сүліктей қара мерседестің артқы есігінен ұзын бойлы тері күрте көкшіл джинсы киген жігіт баппен түсті томпақ Нивадан топырлай түскен екі үш жігітке қарайлап үсті басын қаққыштай сәл іркілді де аздан соң әлгілерді соңына ертіп үйге қарай қадам басқан состиіп тұрған бұларды енді ғана аңдағандай жүрісін жылдамдата татайып, төлеш басына қоңған бақыт құсың құтты болсын деп қаймыжықтай еріндерін жымыра тіс арасынан ысылдай сөйледі үнінде немкеттілік тіпті жұмысқы кекесінде бар сияқты көрінді қабағы томпақтау дөңгелекше жанары қысқа сәтке ызғармен жалт етіп ізінше сәулесі өшті әдемі ойыншық жансыз қуыршақтың еш сезімсіз көздеріндей жылтырады еліп тойыңа шақырмадың сосын жігіттермен өзім арнайы ат бұрдым төсек қызуы басылмаған күйеуді құттықтайын дедім әппақ тістерін әсіресе үстіңгі алтын тісін жарқырата бір иізулей жымысқыланып күлді бірақ алтын уақыт ақша гүлбиғашты алып осы қазір қайтамын табан астында суыққа ұрынғандай бойын әлсіз діріл аралап өткен қыз мен қалаға қайтпаймын деді жұлып алғандай біраз күн осында боламын рыскүлдің қасында мәссаған қайтпағаны қалай ха ха деп алтын тісті жігіт жеке өзі дауырға, қарқылдай күлді де кілт күлкімді келтірдің ғой түні бойы ен тараздан сені іздедім асты үстіне келтіріп төңкеріп шықтым бір минут кірпік қамастырғаным жоқ ал сен қайтпаймын дейсің бос сөзді қой қымбат уақытты құр өлтірме жо жоқ бармаймын құдайың жарылқасын мені жайыма қалдыршы тордағы құсты да аяп бостандық береді емес пе қайдағы құс сені жын ұрған шығар деп аңтарылды мұндай қарсылық күтпеген күртелі жігіт гүлбиғаштың бетіне кірпік қақпай үңіліп қабағын қарс түйіп алған қара көздері жыландай су есіңнен ауысқан боларсың бір ауыз айтпай айдаладағы тойға өз бетіңмен қашып кетіпсің ал бізді бүгін кешке аудан әкімінің өзі мүшел тойына арнайы шақыртып отыр бірге келуге уәде еткенмін енді қалың елге тойға жиналатын игі жақсыларға таба қылмақшымысың жоқ мен сүйегіме таңба салдыра алмаймын өліп кетсем де сөзімде тұруға тиіспін мен мен ал менің жанымды жүрегімді ұққың да келмейді деді гүлбиғаш маңдайын саусақ ұшымен үгіте ұғалап, сосын бойына күтпеген батылдық біткендей еңсесін түзеп жігітке тіктеп қара сен үшін мен жансыз қуыршақпын ермек етер ойыншық қанамын жә болды Еркелігін бастан асты жігіт бойжеткеннің білегінен қыса ұстап жұлқи тартты жүр деймін әй жігітім қойсаңшы сенімен бірге барғысы келмейтінін көрмей тұрмысың деп шытына сөйлеген жамалбек алға жылжи берген шеткерірек тұрған келімсек жігіттер де сабырсыздана қозғалақтап бұларға жақындай түсті қатарындағы төлешті шармаған қалпы жеңнен тартып ақырын башайқат, араласпа қалалық жігіт қыздың білегін осынан шығарып жалт бұрылды да түсінемін бауырым сұлу қызға араша түсу азаматтық борыш бірақ сабыр сақтағайсың сәл пәл жүз шайыссақ ештеңе етпейді өз қалыңдығын ғой деп не істерсің дегендей қос алақанын жайды төлеш жолдасыңа айтып түсіндірші гүлбиғашты алып кетуге қақылымын ғой бізді де алда ырғын той күтеді ант етемін терең дем алып жақ жармастан басын изеген төлеш қой көзінің шарасы кішірейіп жүзі қуқылдана тісін шықырлатты екі орты бүлк бүлк рыскүлдің де кірпігіне түйір тамшы ілініп жақұттай дірілдеп сәл тұрды да бетімен төмен сырғады. ақырын ақырын ақты шашы мойнына тәртіпсіз дудырай төгілген гүлбиғаш күртелі жігіттің соңынан үнсіз ілби басы берген қуарып қаны қашқан жүзін төмен салып басын жерден көтерер емес Егілештей жылап бара жатқан сыңайлы сол күйі сүліктей машинаға сүйретіліп мінді де соңдарынан әлі де үнсіз әрі состия қарап тұрған бұларға жалт ете жалғыз ақ рет көз тастап кілт теріс айналды мерседестің түнектелген әйнегі ақырын сырғанай көтеріліп саңылаусыз жабылды да қуатты машина орнынан ытқи жөнелген біртіндеп ұзап барады ұзап барады жамалбектің жүрегінде түннен бері тынбай шырылдаған құмыр құстың көмейі бітеліп әдемі әуен бір жола өшті мойны салбырап құр сүлдері ғана тұр қандай сұмдық кіжіне күбірлеген күйі теңселіп кетті неткен шарасыздық өзімізді пана тұтқан бейкүнә қызға қорғанда да бола алмадық ау бейшарамыз ғой әшейін су жүріппіз. Төліш мұны иығынан құшақтап ақырын бауырына тарта босқа азаптанба деді еңсесі езіле күрсініп сені де түсінемін бірақ оларда атанасы еркінен тыс атастырып қойған құйрық бауыр жеп өлі өлгенше бұзылмайтын бата жасасыпты құран ұстап енді еш амал жоқ. қазіргі басшылардың көбі солай салт ететін бір бірімен ғана құда болатын көрінеді өздерін ерекше асылтекті сүйекпіз деп санайды екен ал бөтендерге қарапайым адамдарға ол ортаға есік жабы. бас сұқтырмайды алғаш рет естіген осынау сөздерден жиіркене селк ете түскен жамалбек досының қолын иығынан серпіп тастады да ұнжырғасы түсе қақпаға қарай беттеді аяғына қорғасын құйылғандай зорға ілбейді. Лағнет атсын ондай сұмдық салтты қарғыс атқырлар ай кімнің асыл текті кімнің қара сүйік екенін қайтып анықтамақшысыңдар деп күбірледі баяғыда ұмытылған жексұрын ғұрыпты қайта тірілткенде бұл қазақ әлімұлыққа жетіп ұшпаққа шықпақшы ма аңшы мылтығы құлақ жара көрсеткен. қалың ақ шеңгелден жидек бір топ торғай әуеге дүркірей көтеріліп қатты шошына алысқа бұлдыраңдай ұшты Жүректер жарылмаса екен кішкентай құстардың мылтық тағы да гүрсетіп оқ дәрінің қолға қапқан ашы иісі ауаға тарады қалың кенептей тұтылып тұр ауылдың азғантай падасын мүйіз арбиған ар қарасандарды ошағанды көлге қарай жайып шыққан қария атының тізгінін шірене тартып сартөбеге күн салыға. бір ауықтың тыңдады да сосын жарау торы атын үсті үстіне қамшылай жатаған шағылдың басына қарай шаба жөнелді ат тұяғынан дымқыл құм жентек жентек болып алысқа ұшат тікшелеу теріскей бетте бүктердегі қалың қауға таман еспе құмда талтая отырып қолындағы мылтықты аспанға кезенген әлдебір жігіт тағы да атуға асықпай дайындалуда әй енеңді ұрайын қандай есуасың? деп айқай салды қария ауыздығын қарш шайнаған атын ойнақтатып таң атпай ауылдың желкесінде мылтық тарсылдатып салют жасаған еткен жетесіз едің әлде азанымен жын ұрды ма баппен мойын бұрған жас жігіт ә. Э ақсақал адамдарға мынау жалған өмірге түпке қажет емес нәрселерді атып отырмын ғой сұлулық ізгілік үміт мейірім де қажетсіз бәр бәрі адамдардың өзін өзі алдарқатуы қана деп жынды сүрейлене үрейлі кейіппен еді бір жағына қарай қисайып ыржиды тұңғиық аспанды ә, алдамшы бұлттарды қан жоса қылайын бері келіңіз сіз де атыңыз ха ха қорқынышты күлкісі құлақ жарғағын жарды білмеймін осы күнгі жастарды шайтан еттейтін шығар қандары әбден сұйылып жүйкелері тозып біткен ғой Байғыстар ай бәрі уақытынан бұрын алжымаса жүрбегінен жын ұрмаса не етті. атының басын амалсыз кері бұрған қария ақырын күбірлеп барады әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық